Елордадағы көпқабатты тұрғын үйлердің бірінде терезеден құлай жаздаған баланы кездейсоқ ер адам құтқарып қалды. 37 жастағы Сәбит Шонтақбаев 8-ші қабаттағы пәтер терезесінен сыртқа қарай салбырап тұрған Сәбиді көргенде өз өмірін қатерге тігіп шұғыл құтқаруға ұмтылған. Бейбіт күннің батырымен тілшіміз жүздесіп қайтты. Бүгін таңертеңнен әлеуметтік желіде тараған бұл бейне жазбаны көргенде жан түршігеді. Үш жастағы қыз бала қараусыз қалып терезеге ұмтылған. Жақтауға ілініп жылаған баланың дауысын естіген Сәбит әп-сәтте көмекке жүгіреді. Бар ойым баланы құтқару еді, дейді ол. Азан сағат 10-да жұмысқа шығып баратқан. Осы бозлықта 2-3 кісілер жиналып жатыр екен. Не болып қалды деп қарасақ, 8-ші этажда баланы салбырап тұрған көрдім. Ары қарай мен бар ойым тек баланы құтқару керек болды. Ары қарай ойланбадым, бірден 7-ші этажға көтерілдім. Астыңғы этажының көршінің есігін қағып аштырып, ары қарай сол кішкентай окошко арқылы сол баланы құтқаруға тырыстым. Енді ол жерде өзімде де белдік жоқ. Бүгінгі кейіпкердің ерлігіне кәсіби құтқарушылар да тәнті болды. Қызметке шақырып, қатарға алуға да дайын екендіктерін жасырмады. Салалық министрлік Сәбит Шонтақбаевты төтенше жағдайдағы ерлігі үшін төсбелгісімен марапаттады. Бүгінгі күні мынау әлеуметтік желілерінде хабарларды оқыған шығарсыздар. Осындай оқиғаға жол бермеу жұмысын өткізіп, мына өзіміздің қаланың тұрғыны Сәбит. Серікұлы. Осындай бір оқиғаны аман есен баланы, 3 жасар баланы алып қалған. Енді ол керемет қызмет деп біз есептейміз. Сәбит Шонтақбаев Қызылорда облысынан Елордаға жұмыс іздеп 15 күн бұрын келген. Қазір құрылысшы, өзі 4 баланың әкесі, 3 ұл, 1 қыз тәрбиелеп отыр. Аталған үйде пәтер жалдайтынын айтты. Ал құтқарушылар 3 жастағы Айзеренің ата-анасына балаларын қараусыз қалдырмауды ескертті. Рухани Асқар, Ержан Рахманбердиев, хабар 24.